Бүкіл әлем KFC-ден құрылған тауыққа толық қоржынды біледі. Танымал кафе желісі тек Макдональдстан төмен тұр, ал кейбір елдерде бәсекелесінен асып түседі. KFC туралы ең қызықты ақпаратты, фактілерді бүгінгі X алаңынан білетін боласыздар. Харланд Сандерс өз кәсібін 1930 жылдары бастады. Ол 25-ші американдық тас жолында Shell компаниясының май құю станциясын сатып алды. Бірақ бизнесмен отын бизнесінде ғана емес, сонымен қатар мейрамхана бизнесінде де қызығушылық танытты. Жанармай құю станциясын сатып алғаннан кейін артқы бөлмеде ол бір үстелмен шағын асхана ұйымдастырды. Онда Харланд автокөліктерге стейк пен ауылдық тағам сатқан. 1934 жылы Сандерс тағы бір жанармай бекетін сатып алды. Ол алдыңғыдан үлкен болды. Сондықтан кәсіпкер 6 үстелге арналған асхана жасады. Сол кезде мейрамхана тағамы атынан дәл сол қуырылған тауық сатылған болатын. Сандерс 1937 жылы 142 орынға арналған мейрамхана ашты және сол жолдың бойынан орналасқан қонақ үй сатып алды. Ол Сандерстің кафесі мен ауласы деп аталды. Finger licking good. Саусағыңды жалайсың жарнама ұрғаны қытайлық нарық үшін сәтсіз болды, себебі қытай тілінен аударғанда бұл саусағыңды же деген мағынаны береді. Негізгі атауы Kentucky Fried Chicken. Сандерс ойлап тапқан жоқ. Мейрамхананы іске қосу кезінде фритюрде пісіретін танымал тағам оңтүстік балапан болды. Қалай болғанда да өз өнімдерін ерекшелендіру үшін компания негізін қалаушы Kentucky Fried Chicken. брендін ойлап тапқан дизайнер Дон Андерсонды жалдайды. Жапондық Japan Airlines. авиакомпаниясы әуе ұшақтарында жолаушыларды KFC-мен тамақтандыратынын білесіз бе? Бізде де осындай болса ғой. Харланд Сандерс өз клиенттеріне қуырылған тауықты дайындау үшін шамамен 35 минут уақыт жұмсады. Жылдам қуыру нашар нәтижеге әкелді, бірақ 1939 жылы көкөністерге арналған пештер пайда болғаннан кейін ол бірден соны сатып алып, оны өзгертіп, бұл процесті тездетіп сапасында жоғалтпайтындай етті. Сандерс 7 жасында тамақ дайындаған, білесіз, әкесі қайтыс болғаннан кейін анасы отбасындағы кішкентай балаларға қамқорлық жасау үшін оған қарапайым тағамға арналған рецептерді үйретті. 1990 жылдары әлем салауатты өмір салтын ұстайтын ой тұтқынында болды. Сондықтан қазақша қуырылған сөзі артық болды. Сол кездің өзінде тұтынушылардың 80% қысқартылған KFC атауын қолданғандықтан 1991 жылы мейрамхана еш қиындықсыз атауын KFC-ға өзгерген ресми жариялап, содан бері ұзын атауын қолданған емес. Бүгінге осы достар, ұнаса видеоға лайк басайық, каналға жазылайық, комментарий қалдырыңыздар. Сау саламатты болыңыздар, келесі шығарылымда кездескенше достар.